Ғылым мен бизнес байланысты. Осындай тақырыппен бүгін Көкшетау қаласында тың инновациялық жобалардың көрмесі өткізілді. Басты мақсат Экспо 2017-ге үздік жобаларды анықтау. Әзірге қағаз жүзінде болса да көрмеге қойылған жобалардың дені жасыл экономиканы дамытуға бағытталған, судан, күннен, желден энергия алудың тың тәсілдерін тізбелеген идея авторлары жаңашыл жобаларын халық назарына ұсынды. Ішінен оза шауып үздік атанғандары Экспо 2017 халықаралық көрмесінде бәйгеге түспек. Сондай-ақ жаңалықтарды өндіріске ендіріп, одан пайда табудың тәсілдері де қарастырылды. Өйткені ғалымдар бизнесмен емес, көптеген серпінді жобалар сол күйінде қалып жатыр дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі көрмеге 20-ден аса жоба қойылды. Бүгінгі көрмеге қойылған жобалардың барлығы керемет. Бұл жерге әкелмес бұрын екі рет арнайы мамандар сүзгісінен өтті. Енді бұларды өндіріске ендіру жолдарын қарастырамыз. Тың жобаларды қалай қаржыландыруға болады, ғалымдарға соны түсіндіреміз. Ал үздік дегендерін Экспо 2017-ге ұсынамыз.